Шыңғырлы ауданының орталығында құрылыс қарқында. Мұнда ауылішілік жолдарды күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Мердігер міндетін мүлтіксіз атқарып, жыл соңына дейін нысандарды тапсыруды жоспарлап отыр. Шыңғырлауда қазір қыз-қыз қайнаған тірлік. Таңнан кешке дейін ондаған техника тыным таппай жұмыс істеуде. Өткен жылы басталған жол құрылысы жоспарға сай биыл аяқталады. Жалпы ауыл бойынша барлығы 19 көше қайта жаңғыртылмақ. Күрделі жөндеу біткенде аудан орталығының басым бөлігі асфальтталады. Мердігер Ануш құрылыс серіктестігі жүктелген міндетті мінсіз атқаруда. Бұл құрылыс барысына үнемі бақылау жүргізген тәуелсіз бақылаушылардың пікірі. Кешелік, бүгіндік қоғамдық кеңестің қадағалауымен, депутаттардың қадағалауымен істеліп жатыр, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінде Астана қаласынан сапа орталығынан жаңағы Орал өзіміздің облыстық сапа орталығынан келіп, жаңағы мамандар келіп жаңа қарап кетті. Біздің былтырғы төселген мына асфальттың астындағы трамбовка деймі, жаңа құмдар, шиыршық, тастар, бәрі төселген, сапалы, жақсы деген баға айтып кетті.